Йоу, барлықтарыңа сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Мұстан. Мен бүгін сіздермен бірге Вайнвор деген серверде Бедварс ойнайтын боламын. Неге Бедварс ойнайсың десеңіздер, себебі менде не жақындағы видеолардың барлығы подряд Skywars шығып кетті. Сондықтан, достар, сіздерге арнап осылай бүгін Бедварс жасайтын боламын. Ендеше біз бастаймыз, достар, кеттік. Bang. Йоу, достар, ошоға міне бізде бірінші раунд басталды. Так, бірінші раунд деп, мо Бедварс, так, мен бір ақ раунд ойнайтын боламын. Егер тез болып кетсе, соңына қарай Skywars бірдеңе тығып жіберемін ғой, или дуэль бірдеңе. О, сондықтан, достар, так, ән центрға кетіп бара жатыр біреу уже. Қалай тез қырып жатты, а? Так, бір қылыш алып, енді қат центрға барамыз. Блок алайық енді. Кирка алсақ, на всякий случай. Мүмкін қазір PvP-дан кейін біреудің базасына баруға мүмкіндік болып, мен біреудің базасына барып сындырып тастауым мүмкін. Или киім, до конца киініп барайын да, фу болып. Так, міне, кожаный сет аламыз. Енді нагрудникқа бізге топовый нагрудникқа керек бірдеңе. Топовый нагрудник, ой, міне, полутоповый нагрудникқа керек. Так, босайшы. Так, қайда? Қайда анау? Чш, чш. Блин, капец, осындай ұнамайды бар ғой маған. Читер бар сияқты. Все, өлтірдік па? Ой, орангутан анау мені жер таңдап қойды. Так, енді бізге стопудово келеді біреулер. Стопудово, стопудово деп қойсаң, а. Так, бізге келеді по-любому. Сондықтан анау орангутан үшін бар ғой. Ештеме алмай қалдым. Жарайды, бір меч аламыз, нормальный. Енді кожаный сет аламыз. Ананың артынан барайын, бірдеңе шығатын шығар анадан. Так, міне. Так, ойбай. Так, мен напарнигім қызылдарға қарай кетті. Қызылдар ана жақта ПВП болса, менде золото ұрып кетуге мүмкіндік бар. Так, золото алып, сағат алып, кішкене бүйтіп бүйтіп болғанша, короче, уақыт болады деп. Так, сағат алып кетейін. Так, бізге қазір нападать етуі мүмкін қызылдар. Так, сондықтан да базаға қарай қайту керек. Ух, қорқып. Так, барып строить жасау керек кроватьті. Нормальный меч алып қояйын. Все, кім келеді, сындырамын, любойын сындырамын бергенде. Любого тени. Так, міне, как раз сары қызылдарды алдынан кездестірдім. Так, қазір мынаны застроить етіп тастау керек. Так, мына қызылды комбоға алып өлтіреміз. Все, залили, ой, слили. Так, в общем, достар, міне, біз не істейміз қазір? Біз барамыз да нагрудник аламыз қазір. Нагрудник, енді қалғанына. Так, тамақ аламыз, кровать сындырып тастады, ё-моё. Так, өлтірме, өлтірме, по-братски. Опа, центрға қаштым. Неужели мен бір рет болсын құрылдым? Ё-моё. Так, көкті көрдім, дорожкамен кетіп бара жатқанын. Бірақ, о, красава, маған тиіскен жоқ. Так, мен қалдым, көктерден анау қалды. Ах ты ж! Ол база центрға кетіп, центрді лутать етіп жатыр. Так, менде кирка жоқ. Так, бірге бір қалды, достар, онымен бірге. Так, қазір кішкене закупаться етейік. Так, кирка аламыз, сосын маған блок керек. Ой, спасательный мосты керек. Екіге мынаны қоямыз, үшке мынаны қоямыз. Так, былай тығып тұрайық шифтта. Так, в общем, шифтта тығып тұрамыз, достар, олай, осылай. Так, келе жатса, банк етеміз. Скидываем, достар. О, победа, достар, короче, кеттік. Мен сіздерге арнап тағы да бір дуэль ойнайтын боламын. Ендеше біз бастаймыз, достар, кеттік. Типа ойнап кеттік. Йоу, достар, ошынға міне бізде басталды. Дуэль басталды. Так, все, спиды. Бахнем. Ай-яй-яй, хорош, хорош. Так, жанынан аламыз. Так, опа. Опа, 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 Америка, хопа. Читер ғой мынау кәдімгіше. Қалай мынау? Арам ғой бір жүрген. Бізде реген лақтырайық. Бас істейді екен бар ғой. Все, гэпл жедік. Енді былай, біз былай барамыз. Біз жылжимыз, қаңғырамыз, қарасаңдар. Так, в общем, мынаны айырамыз, айыру керек, айыру керек, айыру керек. Айыру керек, типичный видео шығу үшін. Немене, мені осымен істей бересің, не сен? Офигетсің ба вообще? Так, гэпл, достар, өліп бара жатырмын. Ах ты ж. Крыса, ё-моё. Так, гэпл и удочка. Ойбай, удочка. Так, опа, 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 опа. Опа, достар, комбоға алып өлтірмесек, былай өлтіре алмаймыз оны. Тут задрал маған бар ғой мынау уж. Қысым болсын ба, давай достойно келсейші енді. Так, міне оқпен тидік. Так, енді мұны комбоға алып өлтіру керек. Қаша береді, қысым болсын ба, бергесейші. В смысле, Тим, офигелсің ба сен, не? Так, опа. О, ГГ, достар, әрине ұттық қой, ой, 3 п жазып қойыппын. Жарайды, достар, бүгін осындай әдемі видео болды. Мен ұнаса, міндетті түрде менің каналыма жазыңыздар, осы видеоға міндетті түрде лайк басуды ұмытпаңыздар және достарыңызға таратыңыздар осы видеоны. Ал мен видеоны аяқтаймын. Келесі жүздескенше сау болыңыздар, достар.